Бір кісі Құран жаттай алмаса да, оны қайта-қайта оқи береді екен. Мұның себебін сұраған ұлына, анау тұрған көмір салатын тесікшілікті алып келші дейді. Ұлы әкелгеннен кейін, енді ана тұрған өзеннен осы жерге су әкел дейді. Сонда ұлы осы әрекетін бірнеше рет қайталайды, бірақ келгенше бір тамшы да су қалмаған екен. Мұның сырын сұрағанда әкесі айтқан екен: "Ұлым, sen осы су тасқанда шелектен қандай да бір өзгеріс байқадың ба?" дейді. Сонда ұлы айтады: "Иә, әке, өзгеріс байқадым. Негізі бұрын көмір салынғанда шелек қап-қара болып кеткен, ал мен су әкелген сайын ол тазарып, ағарып бара жатыр" деген екен. Сонда әкесі тағы да сөз алып: "Көрдің бе, ұлым? Біз егер дүние тіршілігінің қамымен ғана жүре беретін болсақ, онда жүрегіміз дәл осы көмір салынған ыдыс секілді қарайып кетеді. Ал руханиятқа, Құран оқуға көңіл бөлетін болсақ, онда жүрегіміз таттан тазарып, иманымыз артады. Сол арқылы ақ пен қараны ажыратып, тура жол табамыз" деген екен. Олай болса, қасиетті Рамазан айында көбірек Құран оқып, жүрегімізді тазартайық.